сәлем оқырмандар қазақша контентті қолжап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар көз байлана бере шалқай ашық тұрған есіктен жас келіншек ішке қарай алқын жұлқынып шығып аттады мойнына ораған алқызыл жібек шәлісінің салпылдаған бір ұшы тұтқаға орала кетіп сыпырылып түсті оған қарайтын жан қайда аяғындағы қайық деп аталатын қызғыл түсті жеңіл топлайын екі жаққа ұшырып төрге озды алқынып жеткеннің алдынан шыққан жан болмады үйде өлі тыныштық ашық тұрған терезенің жібек пердесі ғана женмен тербеледі құлаққа ұрған танадай мына үнсіздік ашу буып келген келіншектің қанын одан әрі сапырды келген үй төркіні болатын сондықтан дауысын қатты шығарып апа қайдасың деп айқай салды оң жақ бүйірдегі есіктен шыға келген алжапкыш байлаған бұйралаған шашы басына қозының терісін қаптап алғандай алақан көз кейуана біссіміллә гүлдер не болды шаттандап әкең демалып жатыр деді үнінен қызының мына жүрісін жаратпай қарасынан ағы басым көзін төңкере қарап тыныштықтарын бұзатындай хабар әкелгенін жүрегі сезді амандасу керегі есіне түскендей қызы қалайсыңдар деді де ұстап келген қол сөмкесін кіре берістегі киімілгіштің сөресіне лақтыра салды не қалайы бар жақсымыз деп шешесі асханаға қайта кіріп кетті қызы соңынан есігін жаба ілесті ортадағы ас үстелінің үсті толған ұтысқа салынған өрікпен шие шамасы тосап қайнатылып жатыр газ плитаның астындағы булағышта банкалар тізіліп булануда онсызда ыстық бөлменің есігін жауып алғанды жақтырмаған анасы ашшы ә не болды деді қызына алая қарап болары болды қолын есіктің тұтқасынан босатқан қызы орындыққа жібек көйлектің етегін желбеткізіп жалп етіп отыра кетті кейуана бір қолына шөмішін екінші қолына ыдыстың қақпағын ұстаған қалпы әлі қызына қарап тұр түсіп қалған қасының үстін қара бояумен баттастыра сызыпты ол таңданыстан сәл көтеріліп тұр болды апа қызың тірі жесір болды тірі жесірі несі жұлынбай жөндеп айтшы тірі жесір дегенді естіп па едің анасына енді қызы алая қарады бірақ оның жіпсі көзі қанша ашса да кеңеймеді тек өңменіңнен өтетіндей ызғармен анасының жанарымен барып шағылысты көзі тайқып барып үстел үстіндегі ыбырсып жатқан ыдыс аяққа тоқтады кейуана қозы басының арасына бес саусақты салып жіберіп бір қасынды да орындығына қайта жайғасты құдай сақтасын тірі жесір ондай сөзді естімеппін кім айтып жүр деп перзентінің сауалына сауалмен жауап қатты анасының мына бейһамдығына күйіп кеткен ақборықтай келіншек алдындағы табақтағы өріктен біреуінің ұрығын шығарып қоқыс шелекке лақтырды да бітіндей аузына тығып жіберді аз кем үнсіз отырып шайнаңдап барып тамағына әрі қарай жылжытып жіберіп қайтадан тілге келді тірі жесір деген мына мен 15 жыл бойы сенің шыда шыда түбі ана үш қабат үй саған қалады жүрмейтін еркек жоқ қайтып келеді дегеніңе сені енді тақырға отырдым бай да жоқ баспана да жоқ деп еңірей жөнелді үнсіз тыңдап отырған кейуана мына жаңалықтан шошып ұрығын ашып отырған табақтағы өрікті итере салып ыстықтан албырап тұрған беті одан әрі қызара қызына шүйілікті дауысы қандай аш еді шіркіннің әй қыз байыңнан айрылсаң оны менен көрме сол үйге барғаннан ана өгей шешесімен алыстың нең бар еді атынан жұрт үркетін шалын тыпыр еткізбей отырған қатында бес қыз тұрмақ елу қыз тапса да нең бар еді бара салып бір ұл таптың да масайрап менің балам мұрагер деп бақыттан басың айналып байғұс әйелге күн көрсетпей қойдың күйеуің астынан ши жүгіртіп үйден сен айдап салады сен ақмақ барып оны табалап қанын тастатынсың сорлы әйел қанша жылады соның көз жасы шығар сендерді ұрған не апа енді сен мені табалап отырсың ба табалап отырған жоқпын көргенімді айтып отырмын өзіңе де обал жоқ байыңның айтқанына еріп сол қатынмен арпалыстың енді міне сол күн өз басыңа келіп отыр артты қыссаң бай болар едің енді келіп менен көреді ғой о несі и деп сөзін кейіп аяқтады асхананың есігі ақырын ғана ашылып бір уыс бетін әжім басқан селдіріп кеткен ақ шашы сопақ бастың төбесінде ғана жалбыраған ар қара шалаттады қырылдаған үнмен гүлә сен бе келген шешең кіммен даудырласып жатыр десем деп екі иығы қушиып имендей басып терезе жаққа өтті құдды бір нәрсеге кінәлі болған жанның мүсәпір кейіпі әй желді жаппай былай өтші деп бәйбішесі бір қолымен шалын сермеп екінші қолымен есікті шалқайта ашты әкесін көрген қыз жасаураған көзін алдындағы асханалық орамалмен сүртіп мен ғой папа қалайсыз деп амандасқанның ырымын жасады перзентінің боталаған жанарын байқаса да сұрақ қойса басына бәле тауып алатындай болып сескенгендей отырмыз мына шілденің шіліңгір ыстығы қанды кептіріп барады ғой тегі бесінде бір көз шырымын алмасаң басың айналып тәлтіректеп қаласың деді еркек қалақтай басын қайта қайта шайқап үстелдің үстіндегі шыны құмырада тұрған судан кесеге құйып алып басына көтере сімірді үхтеп жан шақырғандай болды да қызы мен қатынның қабағына жәутеңдей қарап бірдеңе сұрауға батылы бармай аяғын сана басып шығып кетті аналы балалы екеуі еркек кіргенде сап тоқтата қойған әңгімелерін ары қарай жалғастыра жөнелді гүлә сен қырсықпай маған жағдайыңды былай жөндеп түсіндірші деді анасы дегенмен баласына жаны ашып ерегескеннен ештеңе таппасын білген қызы да енді апа ол әлгі қарагөз бәлесіне бір жолата кетіп қалды деп жөндемге келді баяғыда айттым тағы бір екі баланы топылдат деп тыңдамадың магистр болам деп үш жыл доктор болам деп бес жыл жоғалтты и, и апай мен соны тумайын деді дейсің ба жетіскенімнен оқу қуып кетті дейсің ба шыңғысты туғаннан кейін ақ жатын бөлмеге жоламай қойды емес пе мен бала таппасын деп баланы күлге аунап табам ба деп ашы запыранын төккен қызы 15 жылдан бер ашпаған сырын 15 сөзбен ақтарып салды басындағы қозының жүндей бұйраланған шашының әр талы жазылып кеткендей болған кейуана үстіндегі биттің қабығындай желеңін ауырсынып ауа жетпегендей алақтап қызына қарап сен сонша жылдан бері ол сұмпайының әрекетін неге маған айтпай келгенсің деді ұят емес пе қалай айтам байым қойныма жатпайды деп кімге шағынам талай түндерді жылап өткізіп білім қуған болып шет елге кетіп қаңғып жүрдім ғой алдындағыдай емес келіншектің дауысы баяулап тағдырының салғанын мойындағандай момақан бола қалды перзентінің мына мүшкіл халін көрген анасының жаны шықынып, о зәлім о заманда бұ заман жап жас келіншегінің жанына жатпай бала таптырмаудың жолын жасаған сұмпайыны көргенімде естігенімде осы сұмырай мұндай бәле қалай басына келеді десеңші бала таптырмау үшін сақтанады емес пе деп күйіп піскен әйел тарс еткізіп егенедегі қантқа араластырған өрігін оттың үстіне қойды қызы әлі ішіндегі ақтарып отыр ол менің сақтанбайтынымды біледі маған бала керек дегенмін содан кейін ақ бала керек болса туып ал деп ерегесті мені әдейі төсек үшін біреумен жүріп кетсе екен істеп жүргені ойпырмай мынаның залымын ая әйел күйеу баласына тісін қайрат бір кезде таңырқап гүлә сен мына тірі жесір деген сөзді қайдан естіп жүрсің деді апа жесірдің күйеуі өліп қалады тірі күйеуі не ажырасып кетпей не өлмей не үйіне түнемей жүрсе оның әйелі тірі жесір болмай кім болады шартты түрде айтқаным ғой құдай жазасын берсін ұрмай соқпай азаптау деген осы шыға қыз анасы әлі бұрқылдап отыр соның тілін қалай тапсам деп соның айтағымен өгей шешесіне бекерден бекер тиісетінмін ал әкесі мен өгей шешесі баласының жасап отырғанын білмейді менен келген пәле деп мені жек көретін сонда да оны жамандамай барлық күнәні өз мойныма алып жүрдім өгей шешесі тапқан қарындастарына да қарадай тиісіп неше түрлі өсек тарататынмын мұрны пышылдаған қызы да тоқтай алар емес сорлы балам солардың көз жасы шығар сені бүгін сенделтіп отырған деді де шешесі есеңгіреп ебіл дебіл жылап отырған қызын хең құшағына орап алып бетінен көзіне ұе бастады ерні тиген жерлерден көз жасы мен тердің ашы дәмі келіп таңдайына жетті перзентінің жан жарасының қандай аш екенін енді түсініп жатқандай еді сол сәтте булағышқа салған банкілердің біреуі тарс ете түсті тура қасіретті келіншектің ішіндегі жылдар бойығы өскен бітеу жарасының ауызы жарылып кеткендей болды Ой ойбу банкім сынып кетті деген кейуана баласын тастай сала булағышқа қарай ұмтылды маңайында не болып жатқанына мән беруге шамасы жоқ келіншек көзі бақырай плитаның астына қарады құрсын садақа деді де әйел сынған банкісін қоқыс шелекке лақтырды қалғанын бір бірден шығарып шетке қойды осы сәтті пайдаланып басқа әйелі бар деуші едің ғой Сонсы мен рахаттанып жүрген шығар деп көптен көңіл түпкірінде тығылып жатқанын да сұрады гүлдерайдың баяғыда бұл мәселе жанды жері болатын анасы сол жаққа қарай әңгіме бастасақ, ақ ат тонын ала қашып тулай жөнелетін бүгін бір ақтарлайын деп келсе керек апа мен сендерге айтпай жүр едім да бір ұл тауып алған не дейді деп шешесі шошып кетті неғып айтпай жүрсің айтқанда қайтем оған сендердің күштерің жете ме мойындатуға ең болмаса тәк деп қояр едік те ол сендер тұрмақ әкесін адам екен демейді о шал да басқа елден баласы барын білет. тұқымың өсе берсін деп қуаныпты баяғыда түнде келмейді десем ештең емес айналып қазығын табат деп қоймай қойып едің ғой деп қызы өкпелеп алды шешесіне кейде күйеуінің жігіттік жүрісінің көбін айтып шағына бастаса қой қызмет істеген еркекке әркім жабыса береді солардың бірі болар аттандамай тыныш отыр ана зәулім сарайдан Басыңда үйің қойныңда байын бауырыңда балаң жолдан жабысқан жол бекелермен жағаласып қайтесің тағы бір бала тап да деп қоймайтын сол шыдамға шақырғанның сомы өздеріне сор болғанға ұқсайды шешесінің бір сұмдықтың болғанын сезген жүрегі зуылдап іші жидігендей болды сонымен немене үйден кетіп тынды ма деп бағанағыдай емес үні бәсеңси сұрады өзі кетіп қалса жақсы еді ғой маған бүгін үлкен үйді босат ұл екеуіңе екі бөлмелі пәтер алып қойдым сонда көш деді не дейді әйелдің көзі атыздай болып оған қоса төбе шашындағы бұйралары жазыла кеткендей қызына қарады сөйтті мына үй жиырма жылға аяқ басты күрделі жөндеуден өтпеді жөндетем көшіңдер деді оның аяғы белгілі жөндетіп ана өзімен көшіп келмекші деген келіншек ақырғанда аузынан жалын шыққандай болды мен бір бөлмеде отыра берем ремонтты жасай беріндер демедің бе оған коттедж керек болып тұр ғой бермеймін 15 жылдан бері осында отырмын де оны мен келгенге дейін әкесі салдырып берген сол шалдың атында таласалмаймын мен кірмемін. далада қалдырмай пәтер алып беріп отырғаны сол ғой шынымен бай да жоқ баспана да жоқ болдың ба баламды да алып қалам деді шу шығарсаң сен о жалмауызға не істеп қойдың осынша қорлайтындай ештеңе де тек дүниесінің қараулы болдым 15 жыл апа ол мені сүймейді гүлдерай соңғы сөзді екпінмен айтты да жылап жіберді Қызымызды сүйім деп алдымызға әкесі мен өгей шешесін жіберіп бақ, қыздай алып еді ғой сені бұл не басыну ойбай гүлдерай талаппен қосылғалы жылдардың қалай зымырап жатқанында білмеді шыңғысы мектеп табалдырғын аттады күйеуі басында тек бөлек бөлмеге жатып алушы еді кейіннен үйге келмейтінді шығарды ұрмайды соқпайды кет деп қуаламайды осы үш қабат зәулім үй мен ұлының күзетшісі үй қызметкері сияқты болып қала берді өздігінен мені әйелің деп есептемесең кетем деп айта алмайды күйеуіне бірде екеуміз қосылғалы он жыл болды тағы бала туғым келеді шыңғыс жалғыз болып қалатын шығар деп еді ай, маған баланың керегі жоқ саған керек болса осы үйден кетте те бал. ал шыңғыс жалғыз болмайды сен білесің менің тұрып жатқан әйелімнен тағы ұлым бар сен заңды әйелімсің тұрам десең үйің осы балаң әне кетем десең жолың анау докторлығыңды қорға қарсы емеспін қызметіңді істе деді менің нағыз әйел болғым келеді жарымды құшақтап жатып өсіп өнгім келеді деп бажылдап жылай бастап еді жанына келіп өңменінен өтердей көзбен қарап білегінен қысып тұрып немене әйел емеспісің заңды күйеуің бар ұлың бар баспанаң бар астыңда көлігің бар мен сені ұрдым ба үйден қуаладым ба мені көппеттеніп жеңем деме жыным ұстаса артына бірақ тебем де баланы тартып алам жындыханаға қалай түскеніңді білмей қаласың деді гүлдерай мына сөздерден үрей ұшып заңды күйеуге шынында не кінә тағарын білмей жерге қарап тұрып басын шайқат. енді немене өлтірсе де қойныңа жатпаймын Жатпаты деп кетсең жолың ашық деді де кекірейген күйеу әдеттегісіндей заттарын жинастырып алып қош демей шығып кетті бұл қайтсын әдеттегісіндей жалғыздықта жылап алып мектептен баласына келуге шықты баланы алып қалам дейді ғой мен бере салатындай заң бойынша ананы баладан ажыратпай. кетсем баламда ала кетем маған дүниесін қорытып қойып жүр өзі шалқып деп жол бойы өзімен өзі сөйлеп біраз бұрқылдады аздан соң есін жиып кеткенде қайда барам басымда баспанам жоқ әке шешем өзі әрең күн көріп жүр оның қолында ажырасып келген сіңлім екі баламен отыр бұдан кетсем докторлығымда жайына қалады деп артын ойлап сабырға келді зәулім үйді күйеуі бұл келгенге дейін салыпты сондықтан ажырасып жатса бұрау да тимейтіні белгілі балаға бірдеңе бұйыра ма дейтін еді оны алып қалам деп жатыр ол бәленің тамыр танысы көп жындыханаға тыға салу оған түкке тұрмайды одан да осы үйде тыныш қана баламды бағып докторлығымды қорғап бөрі аштығын білдірмес сыртқа жүнін қампайтар болып жүре бергенім дұрыс деп шешті айлап түгілі жылдап жыныс қатынасы болмады әйел қанша жерден шыдамды десек те бір жыл екі жыл үш жыл тіпті кейде одан да көп шыдауы мүмкін бірақ шыдамның да шегі бар әйел еркегінің көзіне шөп салуға ең соңында амалы жоқтықтан барады гүлдерайдың күйеуі әйелдік әлсіздігі бір болып қалар соны пайдаланып қуып жіберем деп жүрме, аңысып жүрген жау сияқты бірақ қанша кінә тағайын десе де түк есіне түскенде үйіне келіп дүниесін түгендейді бәрі орнында күдікте нәрсе жоқ үйдің коммуналдық шығыннан басқа не балаға не өзіне деп қолына теңге бермей жұмыстағыларға кейбір ағайындарға көз қылып заңды әйелін жылына бір рет шақырған жерге алып барады. барадыұлы өскен сайын әкесімен бірге жүргісі келеді сол үшін мерекелерде мейрамханаға апарып қоятыны да бар отбасы болып бірге демалысқа бару деген өмірі болған емес онадайды бұл шаңырақтың жандары білмейтін сияқты ауызғалып сөз етпейді де гүлдерай келін болып түскелі күрделі жөндеуден өтпеген үй тозып кеткен бөлмелердің қабырғаларында баласының суреттен алғашқы шығармашылық жетістіктері сақталған тек жарылған құбыр байғұс әйел бюджеттен алатын азғантай айлығымен мен ас ауқатын ажыратып баласының керек жарағын түгендейді күйеуі баяғыда өзінен қалған бір ескі көлігін берген үйреніп ал баланы бақшаға тасисың деп өз мазасын алмасын деді ме ол да салдырап қалды жамап жасқап мініп жүр бұл не деген жаны сірі итжанды бәле ажырасайын десем алдында бір қатынды жібергем тағы елдің өсегіне қалам қызметтестер де аңдып отыр көзіме шөп салды дегенді сылтау етейін десем дәлел дәйегім жоқ Қайтып құтыламын деп еркегі жүрішінен итқұса болып ал сорлы әйел сол шаңырақтың күзетшісі сияқты басқа түссе баспақшыл деп көндігіп оның келетін күнне киімдерін тазалап тамағын әзірлеп күтіп отырады сол хабарласып қалама деп күні түні аңдығаны ақ телефон зәуде бір шаруа айтып хабарлама жіберсе төбесі көкке жетіп қуанады іздеушісі бардай жаным сол ауладағы шөпті орғыз депті ғой бүгін жақпарға айтып тез орындатайын келіп қалса көзіне көк шөп ормандай болып көрінер деп сөйлей жүріп бағбанды тауып оған қожайынның қатыны болып мінез көрсетеді бар мына ауланы шөп басып кеткенін неге өзің көрмейсің ертең іссапардан қожайының келеді сонда не дейсің саған не үшін айлық төлеп жүрміз деп ауланың түпкіріндегі қоржын танда отбасымен тұратындарға жетіп барып шәңкілдейді айлықты өзі қалтасынан шығаратындай бағбанның еңбегін байы жұмысымнан бірдеңе етіп реттеп төлеймін деген соны есіне алып айлық төлейтінін айтып міндетсіген түрі ауылдан күнкөріс үшін көшіп келіп қаланы жағалаған бар әйелі екеуі осы үйді паналаған үйемелі сүйемелі ұлы мен қызы жақын жердегі мектепке барады еркегі ескі көлігімен таксилетіп нан табады әйелі қожайынның үйін тазалайды бес жылдан астам тұрғалы үш қабатты мына шәңкілдек әйел мен жалғыз ұлынан басқа кіріп шыққан пенде көрмейді жасы елуге тақаған месқарын қара еркек осы үйдің иісі екі шайда айда бір төбе көрсетіп кетеді оны іс сапарда деп әлде қандай болады ғой білеміз қандай сапарда екенін үй күзеткен сарқанден деп мыңқылдап жүріп ауланың шөбін орады ағаштарын суарады өткенде келіншегі жанар қожайындарының киімдерін әйел мен баласының ғана үтектеп жатып бір жібек көйлегінің етегін күйгізіп алыпты даудың басы содан басталды кешке қарай көлігін қойып үйге кіргені сол еді босағадағы ескі орындықта жылап отырған әйелін көрді ой деген көк дөнен жүйрік қой елдегі қарттарынан жайсыз хабар келіп қалды ма деп зәресі ұшқан ол жанар тыныштық па деп көңілі алабұртып тозығы жеткен шарқайын аяғынан әрең шығарды гүлдерайдың көйлегін күйгізіп алдым и деп алдына алып әлпештеп отырған сары көйлектің ыстықтан жиырылып қалған етегін көрсетті о құдай сол ма мен ауылдан жаман хабар алды ма деп қорққанымшы. деп төрге озып бара жатыр еді енді бізді осы үйден қуып шығатын шығар деп әйелі қайта ыңылдады әй қой енді тастайтын аспаны болса тастап жіберсінші сол сар қанденнің заржақ үнінен шаршадым деді де төр көрпенің шетіндегі мылжа мылжасы шыққан пүліш жастықты қолтығына қысып домалай кетті жанар әлі отыр қозғалатын емес көлікке жабысып қалғандай әй балалар қайда деді еркегі үй ішіндегі тыныштыққа таңданғандай жан жағын шолып бір кезде мұрны пышылдап отырған келіншегі қайнаға алып кеткен демалыста үйлерінде болсын деп жақсы бопты женешемнің паркінде ойнап қайтсын деді де ас әзір болғанша көз ілдірмекке қисайды қайнаға дегендері өзімен тетелес ағасы осы қалада пәтер жалдып тұра. Женешесінің паркі дегені сол ағасының әйелі ұйық деген саябақты қара жұмысшы саябақтың ортасында балаларға арналған неше түрлі ойындар аттракционы бар балалары соған құмар ағасының ұлдарына қосылып сонда барып ойнап қайтады мейрамдар мен демалыс күндері мына үш қабат үйде сарқанден ұлымен ғана тұрады біз бір атадан екі ұл бір қыз әрқайсымыздың отбасымызда төрт бес жаннан бар пәтер жалдап көшіп қонып жүрміз мұның бес қарынбайы тағы бір қатынымен қаланың сыртында жер үйде тұрады бір шаруамен апарғанда көрген бұрынғы шығарған әйелі қарағандыда екі баламен көрінеді Олда да үйлі жайлы ол балаларына да қарасат. осы жұрт ақша туып жатырма, қалай шалқып өмір сүреді біздің жүріс мұнау ата бабадан қалған жерде шалқымақ тұрмақ бас сұғар тесік жоқ қонағы жоқ қараша үйден құлазыған түз жақсы деген қорқыт атадан сөз қалыпты сол айтқандай құлазыған түзден жаман үйгі қарап жаны шошып жатып көзі ілініп кетті жақпардың жанар күйген көйлекті не істерін білмей біресе терезенің алдына біресе киім ілгіштің жанына қойып әбігер болды енді қайттым. не деп айтам деп қаралы хабар естіртетінен жаман аласырып жүр бір кезде есіне күйеуіне тамақ беру керек ені түсті де ас бөлмеге барып тіршілігіне айналып көйлектен көңілі бөлінді жібек көйлектің жыры ертесі тағы жалғасты бәрібір таңертең қажекесі гүлдерай бірдеңені білгендей қабақ түйе әлденеге ренжіп жүргендей салқын қарсы алды бір біріне амандықтың ырымын жасасты жанар желім қалтаға салып келген жібек көйлекті бірден айтуға батпай кіреберістегі киім ілгіштің тартпасына байқатпай сұға салды аяғына өзіне ғана тиесілі шәркейін іліп жуынатын бөлмеге тартты онда еден жуатын шелегі шүберектермен суға қосатын түрлі жуыш сұйықтықтары бар еденді швабра деген таяқпен жууға рұқсат етпей. әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі сілтемеге өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінен өздеріңізге керекті ә, видеоларды пайдалы кеңестерді аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар арнама тіркелуді ұмытпаңыздар жетпіс мың оқырман бар екен жүз мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет сондықтан давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық